Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қалайсыңдар? Сіздермен бірге болған бұл мен, Илнар Казах. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл бізде жаңа сервер, бұл агрессиядағы 41 сервер Белгород. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл бізде жаңа сервер және де жаңа рубрика. Алдыңғы рубрика бізде ол бомждың өмірі болған, оны да жалғастыратын боламыз. Бұл рубриканың аты «Миллионерге жол». Иә, бұл бірінші сериясы. Қазір мен шахтаға келдім. Иә, достар, мен шахтадан жұмыс істеп болып, біраз ақша жинап, яғни 5000 рубль жинадым. Вот, және де мына бір баланы тауып алдым. Бәріңе сәлем деп амандасып жатыр. Иә, бұл баламен бірге дамитын боламыз, Алихан Темірхан деген. Иә, және де қазақтарды жинап, WhatsApp группа ашатын боламыз. Ну, көреміз ары қарай. Так, в общем, қазір дамитын боламыз ары, квесттерді орындап. Иә, мен осы серверге кешігіп келіп қалдым. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде магазин. Бұл магазинде бізде біраз адамдар бар симка ұстау үшін. Және де мен осы жақта бағана симка ұстаған болатын, қазір көрсететін боламын. Және промокодтарды айтып кетейін. Мына жақта Блуди деген промокод бар және Белсори деген промокод бар. Блуди деген ютуберский промокод және Аллен деген бір промокод бар, экранға шығатын болады. Және де осындай менде симкаларды ұстаған болатынмын. Және де өзімдікі 1 1 1 480. Мен кешігіп келіп қалғандықтан, нормальный симкаларды ұстай алмай қалдым, ну, өкінішті. Және де Блуди деген ютуберді білесіздер, ол осы серверге көшкен болатын, толықтай СПВ-дан кетті. Иә, видеосын көрген боларсыздар. Және де осындай квесттерді орындайтын боламыз. Қазір право алу керек маған. Қазір Лейт Каренадан шығатын боламын. Достар, мен Лейт Каренадан шығып, право алып алдым. Ол кезде түсірмедім, өйткені сіздер бомждың өмірі деген видеода ол права тапсыратын жер бар, сондықтан сол жақтан қарасаңыздар болады. Және де мына жаңа серверде вообще костида ешкім ойнамайды, блэкджекта адам деген толы. Қазір мен бір стол тауып алдым. Бірінші стол, әрең дегенде кірдім. Осыған барлық ақшамды тіктім, енді аз болса да көтеретін шығармын, көрейік. Так, маған үш берді. Бірінші адамға өте әдемі карталар берді. Так, менде 14, қазір маған 5 түссе, өте керемет болар еді. Көреміз енді. Так, анау остановить етті. Так, мен взять қылайын. Ну, бәрін қадалдым десем де болады, бірақ мен донат салатын шығармын, может, көреміз оны алдағы уақытта. Так, иә, біз қадалдық. Оны жұмыс істеп табамын или донат салатын боламын, көреміз оны алдағы уақытта. Қазір не істейміз? Онда видеоны аяқтайық, достар. Қазір донатты көріп жіберейін. Бағана менде бір задание орындалған болатын. Осы Блэк Пасста задание деген жерде заданияларды орындасаңыздар болады, ақша ала аласыздар. Вот, міне, ақша ала аласыздар осылай. Иә, менде уже 500 очко орындалыпты 1500-ден. Жарайды, осымен видеоны аяқтайық, достар. Осымен видео аяқталды. Барлықтарыңыз көргендеріңізге өте рахмет. Лайк басып тіркеліп кетейік. 50 подписчик аз қалды, сол кезде стрим болатын болады. Ал ендеше, сау болыңыздар. Осымен видео аяқталды, келесі кездескенше.